Так, бля, бұрынғы ауылым жеті сәл қалған шығар, иә. Қанша сағат жүрдім, еба. Қалада тұрып тұрып қалып пиздец екен қалада тұрған. Ух ты, әне көрінді. Қазір, еба, түн батып қалды ғой енді. Не істейміз ал? Е, пофиг. Сако братан үй таңдап қойды, дайындап қойды ма? Так, звондайық. Алло, Сако братан. Иә, иә, Әмірхан, айта бер. Короче, бля, команда күтті, барып келем. Так, мынау менің бұрынғы үйім ғой. Бля, бірақ сатып жібердім, бекер сатып жіберген екенмін. Басқа ауылға барамын деп. Еба, кузница. Осы бір жыл бұрын тұрдық қой сияқты ше Даниярлармен. Или бір жылға бір ай қалды па. Осы бір июньдарда ма, июльда тұрдық. Еба. Е, мынау, в общем, мен бұрынғы үйім ғой, еба, достар, кімнің есінде? Бір жыл бұрынғы Әмірхан Гоу деген немді каналымда көргендерім бар. Енді қазір содан шамалы өзгерген зат новый телефон. Сондай, короче, енді, то есть мен мына телефонды айтып отқан жоқпын. Кәдімгі ойнап отқан нем новый телефон. Новый телефон ойнап отырмын. Бля. Сәл піл. Енді тағы не болды? Не өзгерді? Еба, в общем, қараңыздаршы, дәу үйді. А, тоқтайшы. Бәләма. Шишина. Кімнің есінде мына, достар, мына YouTube қос, еба. Кімнің есінде, еба, достар, мына YouTube қос, олдский YouTube қос еді ғой. Еба. Мынау әлі тұр ма, не? Қала қирамаған мынау. Бір жыл бойы тұрды ғой, қараусыз. Бәле. Данияр мен не брячкелерімен ойнап едік қой, еба, үй салып едік қой осы YouTube қос. Бәле, кім біледі, достар. Сосын кейінірек не болды? Бәле, бір. Ол Даниярдың басы ауырмайтын шығар ол YouTube қосқа, бірақ ол да көрсе жылайды енді мынаны. Мынандай болып қалған ше. Шеш, еще мына жақта жиһаздар алып тастаған ғой бұрынғы, бір жыл бұрын ғой. Еще мына жақ шөп өсіп кеткен, жер не істеген, үстіне шөп өскен бе? То есть үсті бұл потолок, ой, не жерге. Не, короче. Мына жақта туалет болады, в общем, газ, свет төлемегесін бүкілін алып кеткен даже. Не, жиһаздарды да неге алып едік қой кредитке, сосын төлемегесін алып кеткен ғой, еба. Жер менің бөлмем еді ғой, білесіңдер ма, достар, мына жақта Даниярдың бөлмесі. Дачкалары қай жақта тұратынын білмейміз деп болдық қой. Әка, оның үшін мынандай болып қалғанын білмейді да ғой ана YouTube қос. Еба, кім сағынды осы кез, достар? Ана, то есть комментарий плюс қалдырып кетіңдер, еба, ана. Е, бірақ мен әлі қалпыма келмей жатырмын, то есть әлі 100 подписчикке жете алмай жатырмын мен. 100 подписчикке жетсек, араларында олыптар бар шығар. Осы бір жыл бұрын осы жақта тұрып едік қой. Уж краскасы да кетіп қалған ғой, былайынан білесіңдер ма? Бүйтіп сызып едік қой, былайынан. Көк бір емесе болды ғой. Короче, бір жылдан кейін краскасы да кетіп қалған. В общем, заброшка болып тұр ғой. Білем, мына жақта кім біледі, сосын статуям болады ғой мен. Мына жақта бас деймін. Мына жалмауыз мэр ғой, пидорас, нахуй, соны алып таста дейін. Үйде ол мэр әлі тұрады, нахуй. Бля, пидорас ғой, таза бар ғой. Бля, мал ғой. Сол үйін келіп жарып тастағым келеді, пидорас ғой, бля. Ішіне жетелер айтамын, өзі жинасын, нахуй, қотақ жемей. Жалмауыз. Жалмауыз кемпір ғой, бля. Өзі жинасын. Бұрын мен тауып аламын, сол қайта орнына қоймасам, бля, мына қота, ой, мына оңбаған жалмауызын, бля, бір жалмаңдап қойған ғой, қолына белік түссе ше. Мынаны қара, мына жақта дүкен тұратын еді, соны алып тастаған. Мынау енді бұрынғы менің үйім, еба. Мына олд үй ғой, мынаны енді, мынаны танымаймыз енді, олд емес. Мына кроватты танымаймын, бірақ мына екі пайт печка. Еба, әлі тұрып қалған ғой еще, сол кейпінде әлі тұр, жасайды. Мына верстакқа шейін жасайды, еба, сундукқа шейін, ноутбукке шейін бар әлі, бірақ память толып қалған шығар. Кейінірек пока бүкілін өшіріп, сол ноутбукпен саламын видеоны. Бля. Сосын ана YouTube хостты аламын да, Даниярмен новый YouTube хост саламын, или не ремонт жасаймын, бар ғой, бұрынғысы болмайды чё-то мынау ше. Еба, мынаны қарасай. Кейінірек достар Даниярмен бірге осы ремонт жасаймын. Еба, достар, апашы бір есіме түсіп кетті ғой, бір легендар ол сөз. Жақта Данияр үйіне кірген кезде мынандай мен киім бар дегенде кім біледі? Еба, прикол ұстап мен видео айтып едім ғой, үш бұрыш трусы бар деп менде. Енді досым болғасын прикол ұстаймын ғой. Мысалы, мен де Гызаралиге кім соғыс болайын деп жатқанда прикол ұстадым. Анау ол енді досым ғой мен, Ильяс дейтін. Мына жақта, мына жақтарда Даниярға пиздец прикол ұстадым, ана жақта кім Ильясқа пиздец прикол ұстадым. В общем, достарыма прикол ұстай беремін. Досым болғасын, сенімді досым болғасын. Вот, бля, видеоны аяқтаймын мен. А, жоқ, тоқта. Бағана айтып едім ғой мен, видео мақсаты сәкі салу деп. А, достар, кеттік, сәкі саламыз. Мына жақтарға сала берейік пока. Так, так, мынаны алайын. Тема қыл-, жо, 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 достар, мынамен салайын, мынаумен. Тема алады осымен. И потом мынаны да мынаумен де салайын. И потом и потом осылай, осылармен саламыз. Бірақ біз ең бірінші мынаны алайық. Скорпио или мынаны алайық, мына қызылмен. Қызылға жақтық. Бля. Короче, бүйтіп үшеуін ба осылай салып қоя берейін. Өстіп кешкі жақсын тамақ жейміз. Дегендей. Өстіп, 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 өстіп. Өстіп, өстіп, өстіп. Сосын бүйтейік та. Тема идея болып тұр ше. Типа бүйтіп бүйтеміз и бүйтеміз. Мынаны алайық. О, дастархан қыламыз осыны. Енді сәл дастархан не ше, бір әмес айтайын. Жолға қойған ыңғайсыз екен. Қойылмай ақ қойсын. Былай, былай, вот, міне әттеме жер таптым. Жер таптым демей ақ қояйын енді шіли. Әдемі болды дейін енді. Сосын кейінірек достар біздер дайын Данияр, ой, айтқан келмей ғой Даниярмен, ютубқа ремонт жасайды деп. Я, ремонт жасаймыз деп. Төре кейінірек ремонт жасау керек Даниярмен, а то болмайды мынау. Опа, міне тема болды. Сосын достар кейінірек біз міне бұйырса мал бағамыз. Еба, ана жақта достар кім есінде ноутбук сатып едік қой. Бәле, к өз барған сайын, содан кейін барған сайын құлдырай бастадық, енді қайтадан көтеріле бастадық қой. Еба. Ясин екеуміз бір жылда жүреміз ше, именно. Қазір әлі дамып жатса ше. Білмеймін мен, оригинал достарым, оригинал достарым. Мен достарым дами береді да, мен наоборот, мен сосын Ясин екеуміз құлдырай береміз. Аккаунтымыз мал болып қала береді қайта-қайта. Жоғалтып береміз. Просто ана аккаунтымды жоғалтқан жоқпын, просто анау ескі телефонда. Еще мен видео салдым осы. Пиар жасадым өзіме. Блядь. Енді мынаны салып қояйық. Пока нормально шығып отыр. Әлі видео үнсіз отқан қызықсыз екен ше. Бірақ, ну, былай шықты енді, сәкі. Тема шықты деген ойдамын енді. Нормально, нормально шықты әйтеуір. Өзім қалағанымдай шықты, қалағанымдай. Тек енді өстіп жан-жағын қоршап қалу ғана қалды. Былай енді осы жақта ұйықтаймыз. Болды, достар, короче. Видеоны аяқтайтын шығармын, достар. Достар, ақпашы, мен өзім скин қайтадан жасап жатырмын. Пока Стивпен жүре тұрамын. Ал сіздермен бірге болған мен Әмірхан Көксоғыз.